Сәлеметсіздер ме, құрметті 7-ші сыныптың оқушылары, ақыларыңыз қалай? Бүгін біз химия пәні бойынша бөлім бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмаларды орындайтын боламыз. Ең алдымен арнамызға тіркеліп және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бізде бөлім атомдар, молекулалар, заттар бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Тапсырманы орындайық. Берілген элементтерді металл және бейметалға жіктеңіз деп бізге берілген екен. Берілген элементтерді металл және бейметалл, бұл бізде металлға К, бұл бізде калий, литий, алюминий, бром, азот, жалпы күкірт осыларға жатады екен. Осы жерге барлығын жазып қойған болатын, осы жерден қарап кетсеңіздер болады. Келесі сіздерге литий элементінің атом құрылысы берілген. Осы атом құрамындағы бөлшектерді атаңыз деп бізге берілген екен. Литий атомында протондар 3 ядро орналасқан, нейтрондар 4 ядрода орналасқан. Литийдің ең көп тараған изотопы үшін электрондар 3 электрондық қабаттарда орналасқан. Міне осы жерден көрсеңіздер болады. Келесі үшінші тапсырма. Атомның қарапайым бөлшектері бойынша кестені толтырыңыз. Бізде көміртек атомдық массасы 13, протон саны 6, нейтрон саны 7. Оттекке келетін болсақ, атомдық массасы 18, протон саны 8, нейтрон саны 10. Ал хлор 37, бұл бізде атомдық массасы 37, протон саны 17, нейтрон саны 20. Келесі төртінші тапсырма. Изотоптардың қасиеттерін алғаш рет 20 ғасырдың басында анықтаған изотоп терминіне анықтама беріңіз деп бізге берілген екен. Изотоп бір элементтің атомдарының түрлері, олардың протон саны бірдей, бірақ нейтрон саны әртүрлі, сондықтан атомдық массалары өзгеше болады. Кез келген екі элементтің изотоптарына мысал келтіріңіз деген. Изотоптарға мысал: көміртек изотоптары көміртек 12, көміртек 13, сутек изотоптары протий сутек, дейтерий сутек 2. Құрметті оқушылар, осымен біз толықтай тапсырманың барлығын орындаған болатынбыз. Бізде толық балл 10 балл, осы 10 балдың толықтай 10 балын толық жинап өткен болатынбыз. Енді құрметті оқушылар, осы еңбегімізді бағалап, арнамызға тіркеліп, және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақыттарда 7-ші сыныптарға арналған жаңа нұсқаларды сіздерге арнап шығаратын боламыз. Сол себептен біздің еңбегімізді бағалап кетуді ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, сау болыңыздар.